саламатсыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номер 3-ші дәріс тақырыбымыз. Сілтілігалоидты материалдардағы радиациялардың пайда болу механизмдері. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші қарастыратын сұрағымыз қатты тежейдегі радиациялардың пайда болуы. Екінші сұрағымыз варли идеясы. Қарастыратын үшінші сұрағымыз калибром кристалындағы радиация ақаулардың жұтылу спектрлері. Әр түрлі қатты денелердегі радиациялық ақаулардың пайда болу себептері мен салдарын физикалық зерттеу құбылыстың механизмдерін терең түсінуге, қатты денелердің радиациялық тұрақсыздығын әсер етудің мүмкіндіктерін бағалауға және радиацияға төзімді жаңа материалдар жасау тәсілдеріне негізделген талдау жасауға мүмкіндік береді. Көптеген қатты заттарда нүктелік радиациялық ақаулар негізінен кристалға түсетін электрондардың, протондардың және кристалл атомдарының ядролары бар, басқа да бастапқы бөлшектердің серпінді соқтығысуы нәтижесінде пайда болады. Қатты денелерде радиациялық ақаулар тудыратын әмбебап механизм атомдардың кристалдық тордан түйін аралық атомдардың серпімді қысуына әкеледі. Энергиясы мен импульсы белгілі бір шекті мәннен асатын соққылаушы бөлшектердің әсерінен азайтылуы мүмкін. Алайда электрондар немесе протондар қатты денелермен әрекеттескен кезде түйін аралықтағы атомдардың серпімді қысуына қатты денеге берілетін энергияның аз ғана бөлігі жұмсалатыны белгілі. Энергияның басым бөлігі электрондардың және протондардың көмегімен қатты денелердің электронды ішкі жүйесін қоздыруға жұмсалады. Нәтижесінде электронды қозулар пайда болады. Иондық кристалдар сияқты кең саңылаулы диэлектриктерде радиациялық ақаулардың пайда болуымен электронды қозудың сәуленбейтін ыдырауы атап айтқанда, сілтілі галоидты кристалда натрий хлор кристалының радиациялық боялуынан басталады. Алайда электронды қозудың ыдырауы кезінде радиациялық ақаулардың пайда болуы натрий хлор кристалында ядролық реактордағы сәулелену нәтижесінде пайда болған радиациялық ақаулар анионды экситондарды немесе электронды кемтікті жұптарды қалыптастыратын рентгендік немесе вакуумдық ультракүлгін сәулелену нәтижесінде пайда болатын радиациялық ақаулардың 300-жүзінде ерекшеленбейтіндігі көрсетілгеннен кейін ғана айқын болды. Бұл иондаушы сәуленудің сілтілі галоидты кристалдармен өзара әрекеттесуі кезінде осы сәуленудің энергиясының негізгі бөлігі жүйенің аниондық торын қоздыруға жұмсалатындығымен және нәтижесінде жоғары энергиялы электрондық қозулар пайда болатындығымен жүзеге асырылады. Бұл қозулардың артық энергиясының релаксациясы аз уақыт ішінде анион экситондары мен электронды кемтік жұптарының пайда болуымен жүреді. Алғаш рет радиация әсерінен сілтілі галоидты кристалдарда анионды және катионды вакансалардың пайда болуын түсіндіруге арналған модельді Зейц ұсынды. Ол дислокацияның бұзылуларындағы экситондардың аннигиляциясы кезінде пайда болатын Шотки ақауларының радиолиз өнімдері деп санады. Алайда дислокациясыз жіп тәрізді кристалдардағы тәжірибелер дислокация радиациялық ақауларды құруды шешуші рөл атқармайтындығын көрсетті.
Сәуленген кристалдарда түйінаралық иондардың және галоид атомдарының анықталуы, сондай ақ кристалдың макроскопиялық көлемінің өзгеруі, сілтілі галоидты кристалдарда радиацияның әсерінен зейтс болжағандай шотки ақаулары емес, френкель ақаулары пайда болатындығын көрсетті. Алғаш рет Варли сілтілі кристалдарда радиациялық боялуын олардағы Френкель ақауларының пайда болуымен түсіндіруге әрекет жасады. Варли идеясының мәні келесіде болды. Егер кристалдың иондаушы сәуленуі кезінде қандай да бір анион екі рет иондалса, онда өзара тебілетін екі мәрте иондалған анионмен айналасындағы алты катионнан тұратын электростатикалық жүйе пайда болады. Тордың тербелісінен болатын олардың арасындағы шамалы асимметрия екі мәрте иондалған анионның осы конфигурациядан тыс шығарылуына, яғни оң зарядталған түйінаралық галоид ионы мен аниондық вакансияның пайда болуына әкелуі керек. Қазіргі уақытта сілтілі галоидты кристалдардағы негізгі физикалық құбылыс өздігінен қармалған экситонның екі канал бойынша ыдырауы болып табылады. Сәулеленетін және бастапқы радиациялық ақаулардың пайда болуы кезіндегі сәуленбейтін, сонымен қатар фанондар жиынтығының пайда болуымен жүретін. Ол, міне мына жерде сіздерге схема түрінде көрсетіліп тұр, назар аударып қараңыздар. Сілтілі галоидты материалдарда екі галоидты өздігінен қармалған экситонның ыдырауы кезінде төмен температурада пайда болатын алғашқы радиациялық ақаулар F, H және альфа эпицентрлер болып табылады. Суретте калибром кристалы үшін белгілі құрылымдарға ие ақаулардың жұтылу спектрі көрсетілген. Бұл суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, бағыттаушы пен радиациялық ақаулар жолағының максимумы көрсетілген. Және де F, H, альфа, E және бром 3- АК центрлер бейнеленіп тұр міне. F, H, альфа, И және бром 3- АК центрлердің құрылымы осы суретке қарап анықтауларыңызға болады. Калибром кристалындағы 4:2 кельвин кезінде рентген радиациясының әсерінен пайда болған радиациялық ақаулардың жұтыру спектрі көрсетілген бұл суретте. F центр алғашқы тіркелген радиациялық ақауларының бірі. Ол анионды вакансия аймағында қармалған электрон сәуленген кристалдардың боялуын анықтайды. Барлық сілтілі галоидты кристалдар үшін 400 кельвинге дейін термиялық тұрақты. Калибром кристалында F центрлер жұтылу спектрі 4:2 кельвинде максимум 2,106 электрон вольт құрайды, және 400 кельвин жоғары температурада термиялық жойылады. Альфа центріміз ол аниондық вакансияға жақын орналасқан галоид иондарының жұтылуына сәйкес келеді. Калибром кристалында альфа центрінің жұтылу спектрі 4,2 кельвин кезінде максимумы 6,117 электрон вольт құрайды, және 260 кельвин төмен температурада термиялық бұзылады. И центр түйінаралық және галоидтың түйінаралық ионына сәйкес келеді. И центрлерінің жұтылу спектрі көрші катиондардың толқындық функцияларынан тұратын түйінаралық галоид иондарының P күйінен S күйіне электронның ауысуымен байланысты.
Калий бром кристалында И центрлерінің жұтылу спектрі 4,12 кельвин кезінде максимумы 5,14 электрон вольтты құрайды. Және 22 кельвин төмен температурада термиялық түрде жойылады. Кестеде, осыдан кейінгі қазір слайдта қарастырамыз, калий бром, калий хлор және калий йод кристалдарындағы оптикалық жұтылу сәулелерінің максимумдары келтірілген. Негізгі заңдылық, олардың жұтылу спектріндегі максимумдардың орналасуы белгілі бір спектрлік диапазонда сақталып, галогендердің иондық радиусының жоғарылауымен тек төменгі энергияларға ауысады. Кестеден мыналар туындайды. Яғни альфа центрдің жұтылу спектрінің максимумы мына қатар бойынша ықсады. Калий хлор 6,95 электрон вольт, одан соң калий бром 6,17 электрон вольт, калий йод 5,12 электрон вольт. И центрлердің жұтылу спектрінің максимумы мына қатар бойынша ықсады. Калий хлор 6,135 электрон вольт, калий бром 5,14 электрон вольт, калий йод 4,14 электрон вольт. F центрлердің жұтылу спектрлерінің максимумы мына қатар бойынша ықсады. Калий хлор 2,13 электрон вольт, калий бром 2,116 электрон вольт, калий йод 1,187 электрон вольт. H центрлердің жұтылу спектрлерінің максимумы мына қатар бойынша ықсады. Калий хлор 3,169 электрон вольт, калий бром 3,126 электрон вольт, калий йод 2,178 электрон вольт. Қазіргі уақытта өзігіне қармалған экситон ыдыраған кезде сілтілік алоидты кристалдарда бейтарап және зарядталған аниондық фринкель ақауларының жұптары пайда болатындығы күмән тудырмайды. Өсігінен қармалған экситондардың ыдырауы кезінде аниондық фринкель ақауының пайда болуының әртүрлі механизмдері белгілі. Соңғы кездері зерттеушілер сілтілік алоидты материалдардағы бастапқы радиациялық ақаулардың альфа, И, Ф және H центрлердің пайда болуының трансляциялық механизмін жақсы деп санайды. Енді мына кестеге назар аударып қарайық. Бұл кестеде калий хлор, калий бром және калий йод кристалдарындағы 4,12 кельвин кезінде альфа, И, Ф және H центрлердің жұтылу спектрлерінің максимумдары келтірілген. Қараңыздар, міне кристалл көрсетілген, калий хлор, калий бром, калий йод және де міне жаңа айтып отырған альфа центріміз 6,95, 6,17 калий бромымыз, калий йодымыз 5,2 электрон вольт. Ал И центріміз калий хлор үшін 6,35 электрон вольт, калий бром үшін 5,14 электрон вольт, калий йод үшін 4,14 электрон вольт. F центр үшін калий хлор 2,13, калий бром 2,16, калий йод үшін 1,887 электрон вольт. Ал H центр үшін калий хлор 3,169, калий бром 3,126, калий 2,178 электрон вольт болып тұр. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз, Зейтс болжағандай Френкель ақаулары қандай жағдайда пайда болады? Екінші сұрағымыз, Варли идеясының мәні неде? Үшінші сұрағымыз, қандай жағдайда электростатикалық жүйе пайда болады? Және де төртінші, калий хлор, калий бром және калий йод кристалдарындағы жұтылу спектрлерінің максимумдері қандай? Бесінші сұрағымыз, өздігінен қармалған экситондардың ыдырауы кезінде аниондық фринкель ақауларының пайда болуының қандай механизмі қарастырылған? Және де бүгінгі дәрісіміз бойынша пайдаланылған әдебиеттер мына слайдта сіздерге көрсетіліп тұр. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.